Малымки, қуандан түрлі кесәліклерге қаршы күрашыш қсусиятыге еге болген препаратлар, жүмледен түрлі бактерия ва микробларге қаршы зардоплар, мұздатылген плазмалар, йоки иммуноглобулинлер тайорланады. Узге хос янгелик, яқын күлерді юртымыздың бір қатар тәжірибәлі олым ва шифакорлары мұтлақа янге ва самарали усул коронавирустан соғайген инсонлардың қон зардобыны хасталігі оғыр кечейотген беморларге куиш амалиотыны джори ичіні бошлейді. Бұ хақта мутахасис фикері куйде кече. Қазіргі күнді бұтын дүниада коронавирус пандемиясы, бұтын дүния олымлары, шу қатарды Өзбекистан олымлары қам, мана шу коронавируске қаршы күрашке бел болашкен. Мана шу күлада институт қодымлары томандан, мана шу коронавирусны еңгіл өтші мақсатыда, кәсәліктен түсалген беморлар плазмасыны, яни қон зардобыны олып, қазіргі күнді шу коронавирус білен ауриятген беморларге құйыш, амалиятке тәдбір қылынмақта. Бұл тізім үшін яңгелік. Чүнкі қазіргі күнді коронавируске кеш кім бұл ұсылыны қолламаген, біз ойлаймыз ке, мана шу қылынеткен ұсыл кәсәлілерге жүді кәтті ярдан береді. Яни, мана қазіргі күнді Өзбекистанда 42 бемар коронавирустан түсіліп, реабилитация назаратыда тұршыпты. Мана шу бемарларымыз енді қазіргі кәсәл болаткен бемарлар үшін потенциал донор хысапланады. Чүнкі уларны қонида мана шу вирустан кейген антителалар, яни қон танечалары пайда болген. Дойлып қарагенде мана шу танечалар қонымыздагы вируске қаршы күрешадиган аскарлар. Яни бу аскарлар қанча көп болса, кәсәлликни өтүши, асоратларини кемейшиге катта ярдам береди. Хозирги кунда 11та машк салып чыккан бемор қонидан зардоб тайёрланган, 2-3 кунда мана шу зардоб тайёр болади. Бошқа гепатит Б, С-лар текшерилиб, қондан ўтувчи бошқа юқумли касалликлар манфий бўлгандан кейин беморларга шу қон плазмаларини қўйиб, касалликни камайишига ёрдам беради. Бутун дунёда коронавирусга қарши кураш кетаётганда Ўзбекистонда бу қилинган янги усул ҳам шу касалликни енгишга катта ёрдам беради.